Аймақ басшысы Әбілқайыр Сқақов Тереңкөл және Железин аудандарына жұмыс сапарымен барып қайтты. Елді-мекендегі егін жинау науқаны мен су жүйесінің дайындығымен танысты. Тереңкөл ауданында Әбілқайыр Сқақов бірнеше шаруа қожалықтарының Лысов, Алекпаров, Алтай, Каманов және Вильгельм шаруа қожалық алқаптарында болды. Фермерлердің көпшілігі осы жазда жауын шашының жоқтығына қынжылып, дәл осы фактор егін көлеміне әсер еткенін атап өтті. Бүгінгі таңда жергілікті диқандар 1 гектардан 10 центнерге дейін өнім жинап жатыр. Алайда шаруалардың айтуынша, олар бидайды тартымды бағамен сату мүмкіндігіне ие. Облыс әкімі қолда бар астықты сақтап қалу қажеттігіне назар аударды. Жұмыстарды агротехникалық мерзімде атқарып үлгеру маңызды. Ең бастысы егіннің сапасын қамтамасыз ету, бидайды уақытында жинап кептіру, астықты сақтау ережелерін сақтау, деді аймақ басшысы. Алекпаров шаруа қожалығының алқаптарында Әбілқайыр Сқақов кәсіпорнының механизаторы Александр Кучуркинмен сөйлесті. Ол аталмыш шаруа қожалығында 10 жылдан бері жұмыс істеп келеді және жон дир егін жинау кешенін басқарады. Өкінішке орай ауылда заманауи комбайндармен жұмыс істей алатын механизаторлар жетіспейді. Облыс әкімі механизаторларды даярлау және қайта даярлау облыстағы техникалық және кәсіптік білім беруді дамытудың бір бағыты болуы мүмкін екенін атап өтті. Өңір басшысы Львовка ауылында жергілікті Вильгельм шаруа қожалығының есебінен салынған балабақшаға барды. Жобаның құны меценатқа 40 миллион теңгеге түсті. Бүгінде 30 балаға арналған бөбек жайға ауылдың 2-ден 5 жасқа дейінгі 24 баласы барады. Сондай ақ кәсіпкер Александр Вильгельм ауылда тұрып қалған ғимаратты қайта қалпына келтіріп, қонақ үй кешенін ашты. Байқоныс ауылында Әбілқайыр Сқақов мәдениет үйінде болды. Биылғы жылы мұнда жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша күрделі жөндеу жүргізілді. Ауыл тұрғындары жөндеу сапасына риза екендіктерін айтты. Өңір басшысы сондай-ақ Иларбек шаруа қожалығының шұжық өнімдерін өндіретін жергілікті цехында болды. Мұнда 80-ге жуық өнім шығарылып, бүкіл облыс бойынша жеткізіледі. Тереңкөл ауылында Әбілқайыр Сқақов балалар оқушылар үйінде, музыка мектебінде және дене шынықтыру сауықтыру кешенінде болды. Аудан әкімі Ернұр Айткенов аудан орталығында биыл 20 көше жөнделгенін айтты. Ауылда 3 шақырымнан аспайтын ауылішілік көшелерді абаттандыру қалды. Келесі жылы оларды аудандық бюджет есебінен жөндеуге уәде берген екен. Қызылтан ауылында өңір басшысы су құбырының құрылысын тексерді. Орталық сумен жабдықтауға барлық 107 ауылының тұрғындары қосылуға дайын, алайда құжаттамаға сәйкес жоба келесі жылы су тазарту станциясы орнатылған соң ғана аяқталады. Әбілқайыр Сқақов ауыл үшін өмірлік маңызы бар инфрақұрылымдық жобалардың мұндай жоспарлануын сынға алды. Нормативный срок реализации проекта какой по ПСД? 5 месяцев. Вот я категорически против таких проектов. Ни один проект по воде не должен. Екі жылға созылмау керек. Бір жылдың ішінде орындалу керек. Мынау қажеті қанша осы бір жобаны 375 миллион теңгенің жобаны 2 жылға созып. Железин ауданының Башмачная ауылында да осындай жағдай орын алды. Мұнда су құбырын салу жобасы 13 айға есептелген. Мердігер нысанды биылғы жылы тапсыруға дайын, бірақ оған деген қаражат келесі жылға ғана жоспарланған. Өңір басшысы жобаны осы жылдың соңына дейін аяқтау мүмкіндігін қарастыруды тапсырды. Жаңа су құбырынан басқа Башмачныйда жаңартылған мәдениет үйінің ашылуы күтілуде. Башмачная озерная тас жолында Железин ауданының басшысы Қанат Қашкиров жол төсеменің жөнделуі туралы баяндады. Ауыл тұрғындары бірнеше рет шағымданған проблемалық участок бүгінде суық ресайклинг технологиясы бойынша абаттандырылуда. Бұл жолдың беріктігі мен сақталуын қамтамасыз етуі керек. Уәлиханов ауылында Әбілқайыр Сқақовқа тағы бір жобаның жүзеге асырылуы туралы баяндалды. 150-ден астам жеке аулалар мен нысандарды орталық сумен қамтамасыз ететін су құбырын іске қосу реттеу қазан айының басына жоспарлануда. Қараша айының ортасында ауыл тұрғындары сапалы су алады деп күтілуде. Уәлиханов тұрғындары облыс әкімінен басқа мәселені шешуді сұрады. Жергілікті фельдшерлік акушерлік пунктте медицина қызметкері жоқ. Железин ауылында Әбілқайыр Сқақов 3-ші жыл жұмыс істеп келе жатқан Кукузов жеке кәсіпкерінің жол бойындағы кешеніне кірді және Витковский жеке кәсіпкер шұжық цехының жұмыскерлерімен сөйлесті. Сондай-ақ әкім өткен жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізілген аудандық мәдениет үйінде болды. Мәжіліс залында өңір басшысы жергілікті волонтерлермен және этномәдени бірлестіктердің өкілдері кездесті. Мы видим, какой огромный труд был проведен за эти 8 месяцев. Біз биылғы жылы еріктілердің қандай үлкен еңбек атқарғанын көріп отырмыз. Бұл біздің зейнеткерлерге, ерекше қажеттіліктері бар адамдарға және әлеуметтік осал топтарға көрсетілген көмек. Сіздердің қатарларыңыз тек толықтырылып, біздің облыста еріктілер қозғалысы одан әрі дами береді деп үміттенемін. Продуктами питания. Железин ауылында Әбілқайыр Сқақов бірнеше шаруа қожалықтарының агрокапитал, алтын жер және пақыр шаруа қожалық алқаптарында болды. Жергілікті фермерлерде осы жазда жаңбырдың болмағанына назар аударды. Қазір мұнда ауыл шаруашылығы өндірушілері 1 гектардан 11 центнерге дейін бидай алады. Агрокапитал жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде дәнді дақылдардан басқа суармалы жерлерде картоп өсіріледі. Компания қазірдің өзінде танымал бөлшек сауда желісіне шамамен 5 мың тонна картоп жеткізу келісімшартына ие. Облыс әкімі жергілікті картоп өсірушілер
бізге маусым аралық кезінде қаңтардан сәуірге дейін ішкі нарық үшін қажетті сапалы өнім көлемін сақтау қажет екенін атап өтті. Айыл Мұрахмажанова, ЕРТІС ақпарат.